Қызылордада мектеп және колледж оқушылары арасында 9-шы жазғы спартакиада ойындарының алауы жағылды. Байрақты бәсекеде спорттың 52 түрінен үздіктер анықталатын болады. Сайыстың мақсаты айқын. Жастар арасында дене тәрбиесін насихаттау, бұқаралық спорттың әлеуетін арттыру. Жылдан жылға ауқымы кеңейіп келе жатқан бәсекеге биылғы жылы еліміз бойынша 3000-нан аса спортшы қатысады деп жоспарлануда. Спорттың қоғам өмірінде алатын орны зор екендігі бәрімізге белгілі. Біздің ата-бабамыз тәні саудың жаны сау деп бекер айтпаған. Күнделікті өмірде спортты серік еткен жастарымыз аз емес. Бұл шара жастар арасындағы айнымас достықтың, еңселі елдіктің рухы өрлеп, тәуелсіздіктің жалауы желбірейтін мереке. Болашаққа деген осы мектеп қабырғасындағы, колледж қабырғасындағы біздің өскелең ұрпаққа бір денсаулығын арттыру, жалпы осы өскелең ұрпақтың бұқаралыққа деген көзқарасын көбірек баулу, көбірек тарту мақсатты өтіп жатыр. Салтанатты рәсімге жаһандық сындарды ел намысын абыроймен қорғап жүрген жас спортшылар арнайы таңдалып алынды. Жақында ғана шахматтан спорт шебері атанған Әсел Серікбай алауды жақса, Назерке Нұрғали қатысушы спортшылардың атынан спартакиаданың антын айтты. Барлық жарысқа қатысушы спортшылардың артынан мектеп және колледж оқушыларының республикалық 9-шы жаздық спартакиадасында адал өнер көрсетуге және қазақ спортының туын жоғары ұстауға ант етемін. Спартакиаданың 2017 жылғы кезеңінде Алматы облысының құрамасы жалпы командалық есепте топ жарған, ал командалық спорт түрлерінен солтүстік спортшылары алдына жан салмай келеді. Павлодар облысының құрамасы волейболдан спартакиаданың 4 түркін чемпионы болып есептеледі, ал биылғы жылы тек ақтық мәреде сүрініп, қола жүлдені қанағат тұтты. Сайыс республиканың барлық өңірінде өтіп, тамыз айының 20-сына дейін жалғасатын болады. Дайберген Махамбетәлі, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.